Қорқынышты орындардың тағы бірі Бесағаш ауылындағы екі қабатты үй. Жұрт мұнда елес бар деседі. Сол себепті адам тұрақтамайды. Растығын тексеріп көрмекке көріп келді шақырттық. Мына жерде шөптің бәрі өсіп кетіпті. Соған қарағанда бұл үйде ұзақ уақыт ешкім тұрмайды. Алмас Аббасова бұл салада 20 жыл. Айтуынша ол үшін тылсым күшті анықтау қиын шаруа емес. Бұрымды ісіне кіріскенше біз кедергі келтірмей шетке ығыстық. Ал бірер минуттан соң көріп кел бізге бір дүние айтқысы келетіндей ишара білдірді. Вы готовы что-то сказать нам? Конечно. В этом доме суицидная душа. Она вот сейчас находится именно там. И очень злится. Злится? Очень злится, что мы сейчас вмешались и пришли. И узнаем про него. Көріпкелдің айтуынша үйді кезіп жүрген 20-25 жас аралығындағы жігіттің аруағы. Ол бұл үйде қайтыс болмаған, бірақ осы жерде өз-өзіне қол салған көрінеді. Он хозяин этой земли. Ол осы жердің қожайыны. Ол оны бар жоғы қорғап жатыр. Мына жерде құрылыс жұмыстары жүргенде тірілер аруақты мазасын алған. Жердің бәрін қопарған кезінде мен мына жердің астында оған тиесілі заттың барына да сенімдімін.